Сәлеметсіздер ме қыздар, сіздермен бірге шебер Гүлназ. Біз алдыңғы видеода қонжығымыздың басын және денесін тоқыған болатынбыз. Осы видеомызда аяқтарын, қолдарын және құлақтарын тоқитын боламыз. Сонымен қатар қонжығымыздың барлық дене бөліктерін біріктіріп тоқимыз. Олай болса, іске сәт қыздар. Алдыңғы видео бойынша басын және денесін тоқу сіздерге оңай болды деп ойлаймын. Олай болса, аяқтарын, қолдарын, құлақтарын тоқуға кірісеміз. Аяғын тоқимыз. Аяғын тоқу үшін біз крючогымызға 4 воздушные петли тоқу аламыз. 1, 2, 3, 4. 4 воздушные петли тоқу алдық. Енді қарансыздарына крючоктан кейінгі тұрған екінші петлямызға 1, екінші петлямызға прибавка жасаймыз. Одан кейінгі тұрған петлямызға 1 столбик без накида тоқимыз. Қазір 2 тоқимыз. Міне, крючоктан кейінгі тұрған екінші петляға прибавка жасаймыз. Яғни 2 столбик без накида тоқимыз. Екеу тоқыдық. Одан кейінгі тұрған петляға 1 столбик без накида тоқимыз. Және ең соңғысына 4 столбик без накида тоқимыз. Біреу. Екі. Үш. Төрт. Қайтадан. Бір столбик без накида. Келесі петлямызға. Және прибавка жасаймыз келесі петляға. Сонда бізде жалпы саны 2, 3, 7, 8, 10. 10 столбик без накида тоқылды. Жалпы саны бірінші қатарда болып бізде. Бірінші қатар. Екінші қатарымызда бір столбик без накида прибавка тоқимыз. Ең бірінші петлямызға бір столбик без накида. Одан кейінгі тұрған петлямызға прибавка жасаймыз. Біреу. Дәл осы жерге екіншісін тоқимыз. Столбик без накида. Прибавка. Осылай. Екінші қатарымызда бір столбик без накида прибавка жасап, айналдырып тоқып шығамыз. Прибавка жасадым. Столбик без накида. Және ең соңғы петлямызға прибавка жасаймыз. Тоқыдық. Бұл бізде екінші қатар. Екінші қатарда жалпы саны 15 столбик без накида тоқылды қыздар. Енді үшінші қатарымызда 2 столбик без накида прибавка жасаймыз. Төртінші қатарда 3 столбик без накида прибавка. Бесінші қатарда 4 столбик без накида прибавка. Сонда бізде бесінші қатарда жалпы саны 30 столбик без накида тоқылады. Шатасып қалмай, 3-ші, 4-ші және 5-ші қатарда өз бетімізше тоқимыз. 3-ші қатарда 2 столбик без накида прибавка, 4-ші қатарда 3 столбик без накида прибавка, 5-ші қатарда 4 столбик без накида прибавка. Солай өз бетімізше 3 қатарда айналдырып тоқып шығамыз. 5-ші қатарды тоқып болдым. Жалпы саны 30 столбик без накида тоқылды. Енді 6-ші және 7-ші қатарда еш өзгеріссіз айналдырып 30 столбик без накида тоқимыз. Прибавка, убавка жасамаймыз. 6-шы, 7-ші қатарда еш өзгеріссіз 30 столбик без накида тоқимыз. Сегізінші қатардан бастап, жеті қатар тоқыдық, сегізінші қатардан бастап біз убавка жасаймыз. 4 столбик без накида убавка. 8-ші қатарда 4 столбик без накида тоқимыз, сосын убавка жасаймыз. 1, 2, 3, 4. Убавка жасалды. 1, 2, 3, 4. Убавка жасаймыз. Яғни 4 столбик без накида тоқыдық. 5-ші, 6-ші тұрған петляны біріктіреміз. Біріншісі және оның артында тұрған екінші
2 петлянің передний стенкаларынан алдық. Сол арнасына былай рабочий жіпті өткіземіз. Айтадан. 1, 2, 3, 4. 4 столбик без накида тоқылды. Енді убавка жасаймыз. 5-ші және 6-ші петляларымызды біріктіреміз. 1, 2, 3, 4. 5-ші және 6-ші петлямызды убавка жасаймыз. 1, 2, 3, 4. 5-ші және 6-ші петляны убавка жасап біріктіреміз. 8-ші қатарды тоқыдық. 9-ші қатарда және 10-ші қатарда, 11-ші қатарда, кешіріңіздер, 9-ші және 10-ші қатарда да убавка жасаймыз. 9-ші қатарда 3 столбик без накида убавка, 10-ші қатарда 2 столбик без накида убавка жасап, жалпы саны 15 столбик без накида тоқылады. 10-ші қатарда. 9-ші қатарда 3 столбик без накида убавка, 10-ші қатарда 2 столбик без накида убавка. Осылай. Жалпы саны 15 столбик без накида қалғанға дейін убавка жасап, екі қатарды өз бетімізше тоқимыз қыздар. 10-ші қатарды аяқтадық. Енді 11-ші, 16-ші қатарда еш өзгеріссіз айналдырып 15 столбик без накидадан тоқимыз. Әр қатарда. 11-ші және 16-ші қатар арасын. Осылай, әр қатарда 15 столбик без накида тоқып шығасыздар. Сонда біз жалпы саны 6 қатар. 11, 12, 13, 14, 15, 16. 6 қатар тоқимыз. Еш өзгеріссіз 15 столбик без накидадан. Прибавка-убавка жасамаймыз. Әр қатарды тоқыған кезде столбик санын санап отырып тоқыңыздар. Азайып немесе көбейіп кетпесін петляларыңыз. Осылай 16-шы қатарға дейін тоқимыз. 16-шы қатарды аяқтадым. Енді осы 16-шы қатарды аяқтағаннан кейін аяғымызды толтырамыз. Халафайбер, немесе синтепонмен, менде халафайбер. Осымен үшін жақсылап, осы жерді бас жағына әсіресе ұқыстап толтырамыз. Осылай жақсылап толтырып аламыз да, қазір бізде 17-ші, 18-ші қатарлар тоқылғаннан кейін 19-ші қатарда өшіп аяқтаймыз. Аяғымызды тоқып боламыз. Сонда аяқ 19 қатардан тұрады. 19 қатардан тоқылады. Осы жерге дейін жақсылап нығыздап толтырып алсаңыздар, сосын ары қарай толтырмайсыздар. Жоғары жағы бос тұрады. Тек бас жағын ғана осылай нығыздап толтырып аламыз. Енді 17-ші қатарда, біз қазір 16 қатар тоқып қойдық, 17-ші қатарда 1 столбик без накида убавка жасаймыз. 1 столбик без накида. Убавка. 1 столбик без накида. Столбик без накида, убавка. Үшінші. Үшін жақсылап толтырып алсақ, 17-ші қатарды тоқимыз. 17-ші қатарда 1 столбик без накида, убавка жасап тоқимыз. Столбик без накида. Убавка жасалады.
Да. Убавка же сэпс. Услай. Енді 18 шығатарды еш өзгерсіз айналдырып тоқушамыз. 17 шығатарды тоқуалды. 18 шығатарымызды еш өзгерсіз осылай тоқимыз. Тоқ болды. Енді жүрек үшін салып тастаймыз да. 18 шатар, 19 шатарымыз да. Міне, тура осылай. Былай біріктіріп ұстайсыздар. Екі жағын бірге тоқимыз. Менде 4 столбик без накида тоқыдым. Не былайынан жабылды. Жүгімізді кішкене ұзынырақ алып қиып аламыз. Екі аяғы неплайынан бітіп екі жағында тұратын болады. Енді қолын тоқимыз. Менде міне бір моток жүбім денесіне, басына, аяқтарына және қазір қолына жетіп қалу керек. Егер қолым толық жетпесе, онда жаңа жүптен жаңа мотоктан бастаймын. Қолын тоқу үшін екі воздушный петли аламыз. Крючоктан кейін нөлге түсіріп қояйын. Екі воздушный петли аламыз. Крючоктан кейін тұрған бірінші петлямызға 6 столбик без накида тоқимыз. Және алтыншысы. Алты столбик без накида тоқыдық. Бұл бізде бірінші қатар. Екінші қатарда прибавка жасаймыз. Әр петлямызға 2-2-ден прибавка жасаймыз. Сол кезде 12-ші, ой, екінші қатарда 12 столбик без накида тоқылады. Бірінші тұрған петлямызға 2 столбик. Әр петляға прибавка жасап шығамыз. Жалпы саны 12 столбик без накида тоқимыз. Түрекшілеріңізді әліп қойуды, белгілеп қойуды ұмытпаңыздар. Бірінші петляға. Біреу екеу. Үшеу. Соңына дейін осылай прибавка жасап 12 столбик без накида тоқимыз. 12 столбик без накида тоқыдым. Енді 3-ші және 4-ші қатарда еш өзгеріссіз 12 столбик без накидадан тоқимыз. 3-ші қатарда 12 столбик без накида және 4-ші қатарда 12 столбик без накида. 5-ші қатардан бастап бізде убавка басталады.
Мен қазір 4-ші қатарды тоқып болдым. Енді 5-ші қатарда убавка жасаймыз. Убавка 10 столбик без накида. Қазір убавка жасаймыз. 1, 2. Енді 10 столбик без накида тоқимыз. 1, 2. Оғыз. Он. Он столбик без накида тоқтық. Бұл бізде 5-ші қатар. Енді 6-ші қатарда еш өзгеріссіз 11 столбик без накида тоқимыз. Алтыншы қатарда тоқ болдық, жетінші қатарда убавка. Убавка 9 столбик без накида. Біріншісін убавка жасаймыз, біріншісін және екіншісін біріктіреміз, яғни. Убавка жасадық. Енді 9 столбик без накида тоқимыз. Жетінші қатарда мен убавка, 9 столбик без накида. Сегізінші қатарда 10 столбик без накида еш өзгеріссіз тоқимыз. Келесі. Осы 7-ші және 8-ші қатарда өз бетімізше тоқимыз. Сонымен қатар 9-ші қатарда убавка 8 столбик без накида болады. Сонда 9-ші қатарымызды тоқыған кезде бізде жалпы саны 9 столбик без накида қалады. Қараңыздар, қазір біз убавка, одан кейін 9 столбик без накида тоқыдық. 8-ші қатарда 10 столбик без накида тоқимыз, еш өзгеріссіз. 9-ші қатарымызда убавка 8 столбик без накида тоқимыз. Сол кезде жалпы саны 9 столбик без накида тоқылады. 9-ші қатарда. Осы 3 қатарды 7, 8, 9-ші қатарда өз бетімізше тоқимыз. 9-ші қатарда тоқып болдым. Енді 10-ші, 17-ші қатарда 9 столбик без накида. Яғни 8 қатар жоғары көтереміз. Әр қатарда 8, әр қатарда 9 столбик без накида тоқылады. 8 қатар жоғары көтереміз. 10-ші қатардан 17-ші қатарға дейін. Тоқып отырған кезде қыздар бірден ішін толтырып отырыңыздар. Себебі соңына жеткен кезде мына түп жақтарын, ең бас жағын толтыру кішкене қиындау болады. Сондықтан да кішкене мысалға тағы да 2-3 қатар көтерген сайын ішіне наполнительмен толтырып отырыңыздар. Толтырған кезде мына қолының ұш жағын қаттырақ толтырасыздар да, жоғары жағына келгенде бос қалдырамыз. Міне көрсеңіздер, менде жоғары жағында салынбаған, тек қана жартылай ғана салынған. Жартылай ғана нығыздап салсаңыздар, сол жеткілікті болады. Қолы қозғалмалы болу үшін. Енді 10-ші, 17-ші қатарды 8 қатар көтереміз. Әр қатарда 9 столбик без накида тоқылады. Сосын 18-ші қатарға келген кезде біз аяқтайтын боламыз. 17 қатар тоқыдық, енді полную убавка жасап, бас жағын жабамыз. Қараңыздар, мен бұлайынан бүйтіп убавка жасадық, мына жақта олайынан емес, кәдімгідей бір петляны тастап, екінші петлядан тоқып убавка жасаймыз, себебі бұл жоғары жағы өте өз кішкентай, ыңғайсыздау. Сондықтан бір петля тастап, екінші петлядан тоқып, біреуін тастап, екіншісіне столбик без накида тоқып, осылайынан қысқарта саламын. Кішкене ұзынырақ аламыз. Иә, қолын денесіне біріктіріп тоқу үшін. Болды, міне, қолдары тоқылды. Екі қолы және екі аяғы дайын бізде. Келесі кезекте құлағын тоқимыз. Міне, құлағына дай. Тоқылу өте оңай, қазір оны да көрсетемін сіздерге. Құлағын тоқу үшін күрчегімізге 2 воздушный. 1, 2. 2 воздушный петля тоқимыз. Күрчектен кейінгі тұрған 2-ші петлямызға 6 столбик без накида тоқимыз. Яғни біз домалақ тоқимызда соны 2 бүктеп тоқи саламыз. Сол кезде осындай құлақ болады. 1. Қазір экранда тоқылу несі схемасы көрсетіледі, яғни қанша қатар тоқимыз, қанша столбиктан тоқимыз, прибавка қалай жасаймыз, сол бойынша тоқисыздар құлағын. Сіздерде
қазір видеоны тым ұзартпай қояйын. Мен көріп тұрғандарыңыздай 6 столбик без накидат оқыдым. Бұл бізде бірінші қатар, екінші қатарда прибавка жасаймыз. Үшінші қатарында 1 столбик без накида прибавка, 4-ші қатарында 2 столбик без накида прибавка тоқимыз да, бір-біріне бүктеп тоқимыз. Ол жағын көрсетемін. Оған дейінгі қатарларды өз беттеріңізше тоқыңыздар. 4-ші қатарды тоқып болдым. 4-ші қатарда жалпы саны 24 столбик без накида тоқылады бізде. Енді түйрекшімізді алып тастаймыз. Мына жіпті бүйтіп ортасына байлантып қойыңыздар. Бастаған жіптеріңізді. Енді біріктіріп тоқимыз. Яғни бірінші бетін және екінші бетін бірге тоқимыз. Көріп тұрғандарыңыздай, құлағын тоқуда еш қиындық жоқ. Егер сәл үлкен құлам десеңіздер, тағы бір қатар қосып тоқысаңыздар болады. Бірақ ол кезде ойыншықтарыңыздың құлағы тым үлкен болып кетуі мүмкін қыздар. Егерде ойыншықтарыңызды кішкене үлкен тоқимын деп қатар қосқан болсаңыздар, онда міндетті түрде қағаздарыңызға жазып отырыңыздар. Себебі шатасып кетулеріңіз мүмкін. Бізде міне құлағында тоқып болдық. Қонжығымыздың, аюымыздың дене бөліктерінің барлығы дайын, тек қана біріктіріп тоқу қалды. Сонымен қатар мұрнын тоқитын боламыз. Мұрнын осы жіппен тоқсаңыздар болады, немесе ақ, қоңыр сияқты басқа түсті жіппен тоқуларыңызға да болады қыздар. Ал қазір дене бөліктерін біріктірейік. Денесіне мен қазір қолдарын және аяқтарын біріктіріп тоқитын боламын. Басына әлі тиіспеймін, себебі бізде басына көздерін орнату керек, мұрны бар, құлақтары бар деген сияқты. Сондықтан бірінші денесіне қолдарын, аяқтарын біріктіріп тігіп аламын. Ол үшін бізге мынандай ине керек болады. Бұл арнайы осындай тоқыма жіптерге арналған ине. Көріңіздер, дәу жуан және бас жағы үлкен болады. Құлай өткізіп аламыз. Екінші аяғын шетке қоя тұрайын. Енді денесіне қалай біріктіреміз. Тура бұлайынан түбінен нетпейміз. Тікпейміз, сәл жоғарылау. Өткені бұлайынан не алсаңыздар, аюларыңыздың отыруына кішкене ыңғайсыздау болады. Бұлай қойсаңыздар, аюды еше бұлай отырғызуға да болатын болады. Және де аяғы мына төмен жақтан қатты салбырап, онша емес көрінеді. Сондықтан да кішкене жоғарылау. Мен қазір қатардан тоққанымды айтамын. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 қатарлардан тоқсаңыздар болады. Мен бұлайынан болады сол кезде. 11, 12 қатардан тоқимыз. Мен 12 қатарға тоқитын болам. Тігетін болам біріктіріп 12 қатарға. Осылай санап алсаңыздар, екінші жағынан да шатасып қалмас үшін. Бір аяғы жоғары, бір аяғы, екінші жақтағы аяғы төмен тігіліп қалмасын. Енді осылай жақсылап, екі жақ аяғында бала ойнап жүрген кезде түсіп қалмайтындай етіп тігеміз. Жақсылап тігіп алғаннан кейін, бүйтіп төмен жағына жіптеріңізді өткізіп, мына аяғының арасына жібін жасырып қойсаңыздар болады. Немесе денесіне жасырсаңыздар болады, өздеріңіздің қалауларыңызға байланысты. Асты жағынан тағы бір-екі рет өткізіп жіберем. Бүйтіп аласыздарды. Өткізіп қойсыздар. Іш жағына жасырамыз жібін.
Қалған артық жіппен осылай крючокпен ішіне жастырып қойсаңыздар болады. Немесе қиып алып тасталарыңызға да болады. Не болды. Бір аяғын тіктік. Енді тура осылай екінші аяғын тігетін боласыздар өз беттеріңізбен. Қазір қолын көрсетем. Қолын, қолы да дәл осылайынан, осылай тігіледі денесіне. Аяғына параллельно аламыз жоғары жақтан. Міне аяғы қалай тұр. Қолы да тура осылай параллельно жоғары жағынан. Мен мына тура мойнының біткен жеріне тоқиым. Төмен, немесе қатты төмен жақтан алмаймын. Тура мен осы мойынмен бірде қатарласқып. Аяғына параллельно тұратында етіп. Немесе сәл ғана алдыға қойсаңыздар болады қолын. Қолы артқа емес, алдыға тұратындай тігіңіздер тіккен кезде, тігіп алғаннан кейін қолы бүйтіп арт жаққа кетіп қала беретіндей болмасын. Егер де дұрыстап тікпейтін болсаңыздар, онда қолы арт жаққа кетіп қала беретін болады. Қатты мына жерін қалыңдап ала бермеңіздер, кейін басын біріктіріп тоқу қиын болып кетпесін. Кішкене жоғары жағымен мойнымен ұстатып алғаннан кейін былай қолымен денесіне тоқыңыздар. Тігіңіздер. Қол жақсы ұсталды. Енді бұл жіпті ішіне қалдырып кетсеңіздер болады. Біз әлі басын бекітіп жапқан жоқпыз ғой. Сондықтан да жіпті алып, сөйтіп ішіне тығып қойсаңыздар болады. Енді екінші қолмен екінші аяғын тура осы көрсетілгендей етіп өздеріңіз тігіп көріңіздер. Аяқ қолдарын біріктіріп тоқыдық. Енді құлағын біріктіреміз. Қараңыздар, құлағын я тура мен мынау төбеде центр тұр ғой. Содан 1 2. Сонда екінші неден? Екінші қатардан тоқсаңыздар болады. Қатты алыс емес, қатты бір-біріне жабыстырмай, міне центрі тұр. Одан кейінгі тұрған екінші қатардан. Бір жағын қазір осылай тоқпасаңыздар, сосын екінші жағын осыған былайынан қатар қойып тоқи бересіздер. Қазір бір жағын біріктіріп аламыз. Кішкене былайынан бүйтіп жинап тоқсаңыздар болады. Немесе осы күйінде былай ұзынынан тігіп шықсаңыздар да болады. Қойып көресіздер мына денесіне. Былай қойып көрген кезде өздеріңізге қалай ұнайды, құлағының қалай тұрғаны. Былайынан үшкір болып жиналып тұрғанын қалайсыздар ма, әлде былай жалпақ болып тұрғанын ба? Негізі міне құлағы осылай жалпақ болып тұрса, көрдіңіздер ғой, аюға ұқсап тұрады. Осылай жалпақ болып ашылып тұрады. Сол кезде аюға әлде қайта құлағы ұқсайды. Сондықтан да қатты жинамай, міне осылай кішкене ғана домалақтап әдемілеп тігіп шығамыз. Не осылай екі құлағында тігеміз. Одан кейін жіпті үш жағына жасырып қоямыз. Қолдарыңыз сөйлемен былайынан формасын беріп отырыңыздар да. Тура сол тұстан.
Шептеріңізді ұзынырақ қаласаңыздар, жоғарғырай тағы бір тігіп шығыңыздар, берік тұратындай. Осылайынан тағы да жоғарғырай бір тігіп шығыңыздар, сосын жүбіңіз шағына жасырып, екінші құлағында тура осыған қатарлас қойы бірдей қылып тігесіздер. Қонжығымыздың мұрнын тоқимыз. Мұрнын тоқу үшін мен ақ түсті жіп аламын. Сіздерде ақ түсті жіп алсаңыз да болады. Немесе осы основной цветтің өзімен тоқуға да болады. Қыздар, менде өзімде ақ түсті жіп үйде болды. Сондықтан да мен осымен тоқимын. Егер де сіздерде болмаса, онда осы основной цветтің қалғанымен тоқи берулеріңізге болады. Екі воздушный петля тоқимыз. Екі. Крючоктан кейінгі тұрған екінші петляға 6 столбик без накида тоқимыз. Үш, төрт, бес, және алтыншысы. Бұл бізде екінші қатар. Ой, бірінші қатар кешіңіздер. Бірінші қатарда алты столбик безіне кейді тоқыдық. Байқап тұрғандарыңыздай, бұл бізде бұлай домалақ болып тоқылады. Екінші қатар, үшінші қатар деп, прибавка, қаз екінші қатардан бастап прибавка жасалып, үлкейтіп тоқимыз, қазір экранда шығады, қанша қатар тоқимыз, прибавка қалай жасаймыз, тура сол бойынша өз беттеріңізбен тоқисыздар. Алты қатар тоқыдым. Енді бетіне көрінші көзін қойып алыңыздар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10-ші қатар мен 11-ші қатар. Осы екеуінің арасындағы 10-11 қатардың арасына қойдым. Мен туырамда төбеден бұлай құлақтан түсетін жерге бұлайынан дәлдеп. Екі көзін орнатып қойдым. Енді туыра осының астынан біз қазір мұрнын қойатын боламыз. Көзден әлі орнатқан жоқпын. Тек қана осылай белгі салып орындарына тауып қойып қойдым. Енді қазір мұрнын тігеміз. Мұрнының астына кішкене бізге неміз керек болады, наполнитель керек болады. Инемен белгілеп қойын. Сіздерде инемен бетіп жанға жылыш кетпес үшін мұрнын осылайынан бетіне тұрна төмен жағынан бастап осылай инемен жан жағынан ұстатып қойыңыздар. Инемен жан-жан ұстатып алдым. Енді қазір осылайынан бетіне тігіп шығамыз. Толық айналдырып тігіп тастамаңыздар. Кішкене орын қалған кезде ішіне халафайберімізді саламыз. Байқасаңыздар, мен жоғары жағын тура көз орналасқан қатарға тігіп атырмын. Лай айналдырып тігіп,
үшін халафайбермен толтырамыз. Орнын тігіп алдық. Енді қара жібімізбен утяжка жасаймыз. Утяжка және де мұрнын тоқитын боламыз. Қара қып тұмсығын. Сонда ұшып алғаныздар. Алдымен утяжка жасаймыз, көзін бетіп кішкене, бетіп ішке кіріп тұратындай қылып, осылай кіріп тұратындай қылып, тартамыз көзін. Шумен бұлайдан көзін шетінен шығарамыз, бұлай бір шетінен. Жіпті толық жібермеңіздер, кішкене үшін ұстап тұрыңыздар. Мынаны тартсақ, жібімізді. Көзі ішке қарай кіріп жатыр. Көзі, қазір мұрындарын кішкене тартамыз. Мына жерін былайынан қас байлап қойым. Көзі кішкене тартылып тұр енді. Енді тура бұлайынан астынан шығарамыз. Еустан жоғары қарай. Центрдан тура центрдан өтті жіпті. Центрдан өтетін де қылып жасаңыздар. Қатты тартып тастамаңыздар, кішкене ғана тартсаңыздар, сол да жеткілікті. Осылайынан. Енді мұрнын тоқимыз үш бұрыштап. Мұрнын тігеміз. Екі лайнан жаңамынан жоғар жағып деп, үшкір бұл кішкене шығып тұрайды ғой. Өздеріңізде құжатқан болсаңыздар, байқайсыздар, мұрнынан ұшы кішкене шығып тұрады. Егерде осылай утяжка жасасаңыздар, бүйтіп кішкене сопақшалау болып, әдем болып тұрады. Енді осылай үш бұрыш форма беріп, тұмсығын тігеміз. Осы жердің қараңыздар мен бұлайынан үш бұрыш форма беріп алдым. Осының ішінің барлығын мына қара жібімізбен толтырып шығамыз. Тігіп, қара жібімізбен толтырып шығамыз. Қатты тартпаңыздар бұл жерін тіккен кезде. Осылай толық мына жердегі үш бұрышты толтырып шығамыз. Мұрнын тоқып болсаңыздар, мұрнын тіккен болсаңыздар, енді жіптеріңізді 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 қатардан бұлай шығарыңыздар. Көзінен сәл 2 қатар. Көзінен кейінгі екі қатардан алдым. Қас жасаймыз бұл жерден. Негізі өздеріңізге ұнаған жерден жасаңыздар болады қасын.
Тартпаңыздар. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Слай, екі қасын жасадық. Қараңыздар, тұрқандай сүйкімді ол қалды. Қастарын қатты тарып тастамаңыздар, маңдай үшке кір кетпесін. Болды енді, мұнан жүптеріңізді бұл. Қиыласаңыздар болады. Енді басын толық бітірдік, мұрнын тіптік, көздерін орнаттық, қасын барлығын жасадық, енді денесіне біріктіріп дейміз. Сонымен біздің тәкна жақ бізде керек емес екен. Ішіне жіптердің арасына қарай бұлай тұқып қойыңыздар. Тағы да күшкене. Толтырамын. Енді басын қисайтпай, тура орнатып, алдыға қарап тұратындай етіп, мен осылайдан біріктіріп, мойынмен басын тігіп шығамыз. Сізге камераға көрсетіп тіккен, кішкене қиындау болып тұрмаған. Қозғал кет жатыр. Мен осылайдан қоястарда, мойынымен денесін, бұлай, әр петельканы бір-біріне, бізде басында да 18 петелькамен аяқтағамыз, стопик без накидамен, және денесінде 18 стопик без накидамен аяқтадық. Сондықтан да, петляға бір-бір талдан тігіп шығамыз. Бір рет, екі рет айналдырып, яғни жіптеріңіз жеткенше айналдырып, біріктіріп, тігіп шықсаңыздар болады, қыздар. Біздің сүп-сүйкімді қонжығымыз дайын болды, қыздар. Қараңыздар. Мойнына репсовый лентадан осылай бантик жасап айлап қойдым. Сүп-сүйкімді болып тұр. Сіздерде осы видео бойынша өз қонжықтарыңызды тоқы, балаларыңызды қуантыңыздар. Барлықтарыңызға көп-көп рахмет, қыздар.